Сәлем ханымдар, қыздар, қалдарыңыз қалай? Мына видеоны көріңіздер. Егер сіздерде айналаңыздағы адамдармен өзіңіздің жарыңызбен, жігітіңізбен проблема болып жатса, например, маған мүлдем көңіл бөлмейді, маған сыйлық сыйламайды, мені іздемейді, мен оны көбірек іздеймін, немесе мен жігітпен жүрем, бірақта қарым-қатынас получаться етпейді, неге бірдей ұнамайтын маған жігіттер кездесе береді, немесе альфонс кездеседі, немесе игроман кездеседі, немесе кредиті көп, или тағы бір вечно проблемасында жүретін, спасать ететін жігіттерді тауып алам деген сияқты сұрақтар болатын болса, немесе жігітімді вечно мен өзім іздеймін, ол мүлдем мені іздемейді, мен звондаймын, кішкене іздемей қалса болды, уайымдап өзім іздеп бастаймын деген сияқты жігіттеріңізбен, яғни бұны бір сөзбен айтқан кезде маған ол еркек больше керек, мен оған емес, маған ол еркек больше керек сияқты өзімде бір тәуелдікті көрем сол еркектен, яғни ол күйеуім, ол немесе жігітім, тәуелдікті көрем, немесе осылай жігітпен танысам, осындай тәуелдік бар екен көрсетем, тез үйреніп қалам, одан кейін өзім звондап іздей бастаймын, содан кейін ол менен қашып кетеді дейтіндеріңіз болса, осы сабақты тыңдаңыздар. Мен қысқаша өзім таныстырып өтейін танымайтындарға. Есім Асел болады, психолог практикпін. Бұл салада жүргеніме 4 жылдан астам уақыт болды. Бүгінгі күнге дейін 400-ден астам әйелмен жұмыс істедім, 1500 сағаттан астам жеке терапия өткіздім. Бүгінгі күнде әйелдердің особенно самооценкасымен, шкапорысымен жұмыс істеуге, тәуелдіктен шығуға, оның ішінде өкпе бар, көре алмаушылық бар, бір іс бастағым келеді, вечно үрейленіп жүремін, басқалардың сөзіне көп мән беремін деген сияқты. Яғни мен ең бірінші адамның өзінің ішкі опорасын қалыптастыруына, самооценкасын дұрыстауына көмек беремін. Енді бастайық, ең біріншіден жігіт мені бағаламайды. Бұл менің күйеуім болсын, бұл менің негізі бар жігітіңіз бар, қыздар болса да күйеуге шықпаған. Немесе қандай жігітпен таныссам да, олар мені бағаламайды дейтін әйелдер болсаңыздар, өздеріңіз менмін деп қолдарыңызды көтеріңіздер. Негізі мынаны айтқым келеді. Егер сіздер өмірлеріңізде өздеріңіздің, әрбір адам өзінің бір орбитасы бар, сол орбитадағы күн орнына сіздер өздеріңізді қоймай, басқа біреуді қоятын болсаңыздар, автоматты түрде сіздерді біреу бағаламайтын болады. Оны ұмытпаңыздар. Яғни, басқа адамдар именно қарым-қатынас, именно половиналарыңызбен қарым-қатынас, ол всегда сіздің өзіңізге деген қарым-қатынасты отражает, яғни айна ретінде көрсетеді. Егер ол жігіт сізді бағаламай жатса, егер сізге сыйлық сыйламай жатса, егер сізді іздемей жатса, автоматты түрде сізде өзіңізді жетсіп бір қатты бағалап тұрған жоқсыз. Осыны ұмытпау керек. Оны қалай көрсетесіз? Например, ол жігіт сізді төмендетеді. Например, ол просто жүрген жігітіңіз болса, ол сізді іздемейді, 5-6 күн жоқ болып кетеді, содан кейін қайтадан шығады, сізге боқтайды, ешқайда қыдыртпайды, вечно достарына уақыт бар, ал сізге уақыт жоқ. Бұл күйеуі барларда да сондай, күйеуі досы дегенде, инстаграм дегенде, туысы дегенде жаны береді, саған келген кезде, куда она денется деген сияқты жүреді. Осының бәрінде үндемей, ауызды жауып отыратын адам кім? Ол әрине сізсіз. Сіз өзіңізді қалай бағаламайсыз? Яғни, біріншіден, сіз ол адамнан махаббатты, ол адамнан бір маған внимание берсін дегенді күтесіз, потому что түбінде сіз әбден өзіңізді жерге құлатқансыз, жерге құлатқаннан кейін тепкілегенсіз. Әбден уже тепкіледіңіз, мысал қалай? Менің түрім онша емес, мен, конечно, басқалар сияқты емеспін, 2 бала туғаннан кейін сиырдай болып кеттім, менің дипломым жоқ, менің құлағым қалқан құлақ, менің даусым дұрыс емес, мен дұрыс тамақ жасай алмаймын. Біріншіден өзіңізді өте қатты көп кемсітесіз. Настолько кемсіткенсіз, уже өзіңізді құлатып, өзіңіздің ішіңіздегі кішкентай
яғни атыңыз Жанар болсын, Айгүл болсын, Сәуле болсын, Салтанат болсын, иә, кішкентай Жанарды, Салтанатты, Айгүлді ренжіткенсіз. Сондықтан соны жұбату үшін сіз басқа біреудің вниманиясын күтесіз. Ол кім? Әрине жаныңыздағы күйеуіңіз, жігітіңіз, иә? Сондықтан сізге, яғни солардың бағалағаны маңызды. Өзіңізге просто бір ғана техника, отырыңызда күнделікті бір қате жіберген кезде, кеше бір қате жіберіңіз, алдың күні бір қате жіберіңіз, қандай внутренний голос бар? Немесе фигураңыз ұнамай жатса, қандай ішкі дауыс бар сізде? Немесе бір қыздарды, инстаграмдағы бір қыздарды көрген кезде, сіз өз-өзіңізге не дейсіз? Қандай сөздерді айтасыз? Конечно, бұның фигурасы күшті, қайда бізге бұндай болу деген сияқты сөзді айтасыз ба? Или нет, я тоже нормальная, мен де бұндай бола аламын дейсіз ба? Или маған никогда, мүмкін емес, мен никогда бұндай бола алмаймын деген сияқты сөзді айтасыз ба? Мән беріңіз, Немесе біреу сізді кінәлаған кезде, төмендеткен кезде, сіз өзіңізге қандай сөздерді айтасыз? Мән беріңіз. Өйткені біреу сізді төмендетіп тұрса, оның артында жүрегіңіз как будто оған ауырып тұрған сияқты, на самом деле сіз өзіңізді өте қатты төмендетесіз. Екінші, сізді өзіңіз төмендеткеннен кейін басқалар да мысқылдайды, допустим, күледі, біреуге сіздің жасаған күйеуіңізге тамағыңыз ұнамайды, жігітіңіз бір бар болады, бір жоқ болады. Басқа біреуге келген кезде сыйлық алғанда құдай құрлы, ол менің досымның әйелі, біз оның тойына апаруымыз керек, бірақ саған келген кезде 8 мартта бір гүлді қиналып тұра алады деп айтайық, И осындай моменттің бәрінде біз не істейміз? Үндемей отырамыз. Өзіміздің границамыз қорғай алмаймыз. Бұл тек қана жігітке келген кезде, күйеуіңізге келген емес, негізі. Сіз өзіңіздің границаңызды қорғай алмайсыз. Всегда аузыңызды жабасыз. Яғни сіздің фигураңыз жайлы сөйлеп жатыр, сіздің уақытыңызды біреу алғысы келіп жатыр, сізге сұрамаған жерде ақыл беріп жатыр, сізге сұрамаған жерде келіп маған осыны жасап кет деп жатыр, И сіз жоқ деген сөзді айта алмайсыз. Границаңызды қорғай алмайсыз. Яғни өзіңіздің ойыңызды айтудан қорқасыз. Мысалы, көп қыздарда бар жағдай ханымдарда айтады, неге мен осы өзімнің ойымды айтып тастай алмаймын? Сен одан қорықпайсың. Сен одан қорықпайсың. Егер қазір мен өзімнің границамды қорғап бастасам, ал границаны қорғау деген, сен уже ішіндегі жаңағы басқа бір адамдарға ұнамайтын, ыңғайсыз жағыңды көрсету болып табылады. Яғни бір сөзбен айтқан кезде мүмкін агрессияңды көрсету, мүмкін жаңағы біреудің көзінде сен уже күшті қыз емессің, бізге қандай сообщение берді кішкентай кезімізден? Сен жақсы қыз болуың керек, сен жақсы әйел болуың керек, сен жақсы келін болуың керек, сен жақсы ана болуың керек, сен жақсы көрші болуың керек, сені біреу төмендетіп жатса да сен никогда сөйлемеуің керек, үндемей құтылуың керек, үндеме. Сен кішкентайсың, сен уақытың келген жоқ, олар сенен үлкен. И осыдан кейін саған всегда жақсы болуды үйретіп қойғандықтан сен не істейсің? Сен өзіңнің границаңды қорғай алмайсың. Сенің жігітің 5 күн жоқ болып кетті. И қайтадан қайт келген кезде со мной так нельзя дей алмайсың, аузың жаба алмайсың. Сенің күйеуің басқа біреудің әйеліне комплимент жасап жатқан кезде сенің ішің жанып тұр. Қызғанбасаң, это другое дело. Бірақ ішің жанып тұр. Бірақ сол кезде де сен айта алмайсың, маған бұл ұнамайды. Маған неприятно. Неге? Өйткені сен оның түбінде жалғыздықтан қорқасың. Жаман болудан қорқумен бірге, басқа біреудің көзінде жаман болып қалудан қорқумен бірге, еще жалғыздықтан қорқасың. Яғни қазір бұл күйеуім мені тастап кетсе, бұл жігіт менен кетіп қалса, бұл адам менен ұзақтап кетсе, суып кетсе, мен не істеймін? Ал мен онсыз өмір сүре алмаймын. Бұл нені көрсетеді? Қараңыздар. Біріншіден бағанадан айтып отқанымызға 10 минут болып қалды айтып отқанымызға, Мен біріншіден өзімді төмендетемін, өзімді құлатамын, мен өзім толыққан санамаймын, сондықтан мен күйеуден, жігіттен өте көп вниманияны күтем. Сен неге маған бермейсің, сен неге маған звондамайсың, сен маған неге үйтіп айтпайсың, неге жаным демейсің, деген сияқты, вниманияның бәрін содан күтіп, ызың дейміз. Немесе аузымызды жауып алғанның өзінде де ішімізде осы ашу, осы яғни энергия ішімізде тұрады, Екіншіден, біз өзіміздің границамызды қорғай алмаймыз, потому что біз
жоқ деген сөзді айтуға болмайды, потому что сен жаман болып қаласың. Одан кейін жаңағы жалғыздықтан қорқасың деген сияқты, иә. Сонымен бірге біз әбден өзіміздің өмірімізді басқа біреуге арнап тастағаннан жеке пространствомыз жоқ. Бізге кішкентай кезімізден қыз балаға негізі сен өзіңнің сүйікті ісің не, сен немен айналысқың келеді, сен өзіңнің өміріңді қалай толықтырғың келеді дегенді үйреткен жоқ. Біздің көбіміздің жеке пространствомыздың бәрін толықтыратын тек қана бір еркек болу керек, сенің семьяң болу керек, каждый әйел деген семьясын ойлау керек, ырбың-жырбың етіп жүрмеу керек деген сияқты сөзді айтқаннан әйелдер көбісі тірлік істемейді, үйде отырады, өзі бір жеке өзінің өмірінде ештеңкемен айналыспайды. И осы моменттің бәрі оның ішінде көп қыздарда жаңағы скуката, әйелдерде үйде баламен отырып қалған, иә. Өзі үшін ештеңке жасамайды, өзінің бір сүйікті ісі жоқ, ешқандай бір хоббиі жоқ, күйеуінің өзінше, немесе кейбір кезде оған жігіт кездеседі, который оны шықпайсың, бармайсың, жасамайсың дейтін, иә. И осындай жігіттердің алдында соның айтқанын жасап, жақсы болып көрінгісі келеді. Соның айтқанынан шықпайды, егер айтқанынан шығатын болсам, тағы да ол мені тастап кетеді, мен керексіз болып қалам, маған қазір күйеуге шығу керек, немесе бұл күйеуімнен айырылып қалсам, ужас, далада қалам, жалғыз болып қалам, ешкім мені баламен алмайды, неше түрлі өзіңнің басыңдағы таракандарың бар. Сондықтан сен отырасың, тек қана күйеуіңді ойлайсың, ол қайда барды, немесе жігітіңді ойлайсың, ол кіммен жүр, неге звондамай жатыр, подругаларың көбімен уже кездеспейсің, қызықты өмірің жоқ, тек қана жігітіңе мені киноға апармадың, күйеуіңізге біз қыдырмадық, үйтпедік те бүйтпедік, яғни күнделікті сенің өміріңде бір жаңағы скуката, күнделікті сен өзіңе бөлген уақытың жоқ, өзіңді соңғана я әрпінің жанына қойып қойғансың да, и соны какой-то бір киноға апарған менен шығарып алғың келеді. Бірақ та киноға барсаң да, сен өзіңді бақытты сезінесің көп жерде, иә? Почему? Потому что ол іште. Сүйікті әйел деген кім негізі? Сүйікті әйел деген өзін бағалайтын, сүйікті әйел деген өзінің границасы бар, сүйікті әйел деген өзінің бөлек пространствосы, өзінің уақыты бар, өзінің бір сүйікті ісіне, өзінің теласы үшін, өзінің бір подругалары бар кездесетін, яғни оның өзінің қызықты бір полесі бар. Бірақ көп әйелдер күйеуге шыққанда, немесе жігіт пайда болғанда, осы полені ұмытып кетеді. Или вообще оны құрмайды. Яғни, мен главное бір жігіт тауып алсам болды, мен сонымен өмірімді мәнді өткізем. Өзінің өмірінің вообще мәні жоқ. Одан кейін іште всегда үрей тұрады. Үрей неден? Үрей, опять, мен күйеуге шықпаған қыздар бір жігіт тапса болды. Өзін настолько жігітке сай көрмейтін қыздар болады, өзін әдемі, жаңа бірінші пункт айттық қой, өзін толыққанды санамайды, өзін басқадан кем санайды. И олар главное менің өмірімде жігіт болса екен. Как будто сен өзіңді әбден құлатқаннан кейін, сен өзіңді уродина, страшная, я жақсы жігітке лайықты емеспін деген психикаңда өзің туралы осындай ой қалыптастырып қойған қыз болатын болсаң, сен любой жігітті көрген кезде, главное мен осыған үйленіп алсам болды, жаңаға. Главное менің мақсатым осы деп ойлайсыздар. Я? Главное күйеуге шықсам болды деп ойлайсыздар, я? И сол моментте не істейсіздер? Жаңағы алам екен, алмайм екен, кет қалам екен, менен кет қалса не істеймін, мен жігітсіз жалғыз өзім, мен ешкім емеспін деген сияқты іште тревога. Именно осы тревога жігітті көбірек іздеуге, жігітке жоқ деген сөзді айта алмауға, өзіңнің границаңды көрсете алмауға себепкер болады. Ал жігіт оны сезінеді. Сенің жүгіргеніңнен, сенің любой оның айтқанына келіскеніңнен, бұл даже сіздің күйеуіңізден, бұл тек қана күйеуге шықпаған қыздарға емес, күйеуге шыққандардың да арасында бар. Сен күйеуіңнің алдында жаңағы главное ол мен таста кетпесе екен, главное мен ажырасқан деген атқа ие болмасам екен, главное, әрине мен бұл жерде ажырасыңыз деп тұрған жоқпын, бірақ көп жерде оның любой айтқанына я дейсіздер,
ол үндемей отыр десе үндемей отырасыздар, шықпа десе шықпайсыздар, потому что арт жағында үрей тұрады, қорқыныш тұрады. Сіздер өздеріңіздің негативті отношение жайлы, өзіңіздің отношениеге қаншалықты лайықты екеніңіз жайлы, негізі отношение жайлы негативті ойларыңыз өте көп. Сол үрей алып келеді, сол үрейді контроль жасай алмайсыздар, иә? Одан кейін көп қыздар барлық жерде өзін кінәлі санайды. Яғни, ол жігіт маған звондамай жатса, значит, мен бірдемкеге кінәлімін. Кеше мен оған қатты сөйлемеуім керек еді, үндемей алдауым керек еді, оның мамасына сөйлемеуім керек еді. Барлық жерде өзін кінәлі санайтын әйелдер, негізі адамзат кінәлі санайтын болса, оларды бағаламайды. Оларды оның орнына көп кінәлайды. Бірдемке кішкентай бірдемке болып қалса, вот сен сол кезде сөйлемесең. Вот сен сөйледің, нервматизм, сол үшін мен сенімен 5 күн сөйлеспеймін. Вот мен сенен жоқ болып кеттім 10 күн. Звондаған жоқпын. Потому что сен ана күні маған мінезіңді көрсеттің. Сен маған қайдасың деп сұрадың. А вообще-то сен менен сұрамауың керек еді деген сияқты, иә? Қыздар, мысалы, сұраудың өзінде жөні бар. Егер сіздің жігітіңіз нормально звондап жүріп 3 күн жоқ болып кетсе, вы имеете право, действительно жігітіңіз болса, ты офигел, что ли, деген сияқты, да? А не то, что тревожно, вот это вот, да? Сен что, офигел деген сияқты. Бірақ соның өзін, сен не қайда жоқ болып кеттің деп, или истерика жасайсыздар, или қорқып сұрайсыздар, яғни мені кінәлі, мен кінәлімін. Кінәлі болсам да сұрағым кеп тұр деген сияқты сообщение бересіздер. Яғни өздеріңіз көп кінәлі санайсыздар ма? Басқалар айналаңызда абьюзер болады сіздерге манипуляция жасайды, сіздерді төмендетеді. Сондықтан не? Ұят сезімі, кінәлау сезімі. Одан кейін үлкен жаңағы қорқыныш, жалғыздықтан қорқу. Мысалы, көбінесе жалғыз болудан қорқпайтын қыздарға, или олар действительно жалғыз, ол үшін қорқпайды. Или оларға жігіт кездеседі, бірақ та бірдемке ұнамады ма, ол өзінің ойын айта алады. Егер ол жігіт кетіп қалса, ол өзін кінәламайды, және ол жалғыздықтан қорқпайды. Ал біз көбіміз тәуелдіктеміз, потому что жалғыздықтан қорқамыз. Одан кейін қыздардың көбісі, әйелдер, особенно күйеулеріне өте қатты финансово тәуелді. Өздерін, мен ақша таба алмаймын, менің қолымнан келмейді, мен уже қанша жыл декретте отырып қалғамын. Қыздар жүреді, главное бір бай еркек тауып алсам, потому что мен өзім үй ала алмаймын, мен өзім машина ала алмаймын. Вот егер мен бай еркек тауып алсам, ол маған бәрін сыйлап отырса, деген сияқты өзінің бір фантазиясында өмір сүреді. На самом деле бұл не? Бұл беспомощность. Конечно, ол фантазия емес, шындықта болуы мүмкін, табуға да болады, бірақ даже соған өздеріңізді астында лайықты көрмейсіздер, және ол үшін ешқандай әрекет жасамайсыздар. Я, сонда еще көбісінде жаңағы қорқыныш бар дедік қой, жалғыз болудан қорқыныш, негативті ойлар, мен тастап кетсе не істеймін деген сияқты үрейін контроль жасай алмауы, ұят сезімі, кінәлау сезімі бар. Кейбіреу, например, жігіті бір қалжыңдаса, бір сөз айтса, соны көтер алмай, сен не маған осындай айтқың келді ма, бірдемке деген сияқты өзінің жігітімен, күйеуімен флиртовать ете алмайды. Кейбіреу өзінің сексуальностін қабылдай алмайды, жаңағы төсекте де анандай скованный ұят сезімі бар, как будто қазір төсекте мен ашылсам, ол мені тастап кететін сияқты, мен өзімді бір проститутка сияқты көрем, егер мен осындай болсам деген сияқты раскрепощенная бола алмайды, зажатость бар, жігіті менен ашық қалжыңдаса алмайды, күле алмайды, флиртовать ете алмайды, өзін төмен санайтын әйелдер, қыздар, жаңағы айтқанымдай, біреу оған қалжыңдайтын болса, сразу сене маған жігіті де особенно, да, бірдемке сөз айтса, сене мен толық дегің кеп тұр ма? Сен сонда осындай дегің кеп тұр ма? Бір сарказм болады, яғни жаман бір қалжыңдар болады, ол кезде сен айтуыңа болады. Но өзін төмен санайтын адамдар кішкене бір қалжың айтып тұрса, соның өзін көтер алмайды, настолько загруженная, артында өзін толыққанды санамағандар даже флиртовать ете алмайды, ашық сөйлесе алмайды, жеңіл сөйлесе алмайды, Бұл да әйелдің бір скукатасын көрсетеді, Всегда серьезная болып көрінгісі келеді, всегда жақсы қыз болып көрінгісі келеді. Өзін легкая қалай бар, например, сондай қыздар үйде жалғыз болса билейді неше түрлі, ойнайды, там бірдеме, дауысын көтеріп өлең айтады, ал жігіттің жанына келгенде, сәлем,
или күйеуінің жанында да иә деген сияқты. Одан кейін көп қыздар мамочка рөлінде жүреді. Ол күйеуге шықпа, күйеуге шыққаннан кейін вообще ол қатты көріне бастайды қыздардан. Яғни күйеуі қарызға кіріп кетті ма, соны төлейді. Не знаю, там жігіт альфон жігіт кездесті ма, соның қарызын төлеп жүреді. Игроман болды ма, соны құтқарып кредитінде нетіп жүреді, балаларды өзі асырайды. Яғни спасатель ролына көп кіріп кетеді. Неге? Бұның артында не? Опять же, маған жаман болуға болмайды, маған жаңағы күйеуімді мен құтқармасам ол кімге керек, на самом деле ол кімге керек деп өзінше болып жаны ашығанмен, ол өзі де мен бұдан басқа кімге керекпін? Лучше мен осы күйеуіме өзімнің күшті екенімді көрсетейінші. Или қыздар болады настолько өзін іштей мен біреуге мені жақсы көру үшін мен оның алдында заслуживать етуім керек деген ойдағы қыздар, кішкентай кезінен ата-анасы сені жақсы көру үшін сен менің алдымда жүгір, сен маған бәрін жаса, ыдысты дұрыстап жу, үйді дұрыстап жина, сол кезде ғана сені жақсы көремін дейтінді үйреніп қалған қыздар. Олар жігітті танысқан кезде оның проблемасын айтып бастағандар, да пошел ты, мен проблемасы бар, өзімде проблемам жетіп жатыр демейді. Олар не дейді? Мен осыны құтқарайын, мен осыған басқа қыздар сияқты чайка емес екенімді көрсетейін, доказать етейін, кредитпен көмектесейін, бірдемке жаңағы үйім барып жинап берейін, мамасы екеуі ғана тұрып жатыр екен, қазірден бастап бірдемкелерді үйтіп-бүйтіп жасайын, яғни қазірден көрсетейін өзімнің күшті екенімді, пускай мені жақсы көріп қалсын, мен басқа қыздардан ерекше екенімді тек қана, яғни мені жақсы көру үшін мен сен үшін бірдемке жасаймын. Осындай қыздар, кстати, всегда айту мүмкін, неге маған алкоголик, неге маған альфонс, неге маған игроман жігіттер кездесе береді? Потому что сен сондайлар келген кезде алдыңа, сен спасательствоң қосылып, ой деп спасательствоң қосып, соларды құтқару бастайсың, и это автоматически сенің жаңағы ішінде. Сондықтан, потому что сен басқаша мені жақсы көрмейді деген ойың бар. Сен өзіңді төмен санайсың, и ана жігітті өзіңе лайықты көресің, потому что жоғарыдағы жігіттерді, как будто олар маған қарамайды. Вот осыны мен адам қылдырып алайын өзім деп ойлайсың. А на самом деле былай да көрдің, адам қылдырып алмадым. Наоборот, өзің жүнжіп, сол сияқты өзің почти что алкоголик, почти что игроманың ар жақ бер жағы болып жүресің, Сондықтан бұларды не дейді? Зависимый, жаңағы созависимый дейді. Ол алкогольден, иградан, білмем жаңағы әйелдің ақшасынан тәуелді, әйел мені бақсын деп отырған альфонс еркек болса, сен созависимый. Сен сол еркектен тәуелдісің, То есть автономность жоқ, мен жалғыз өзім ешкім емеспін, мен өзімді жақсы көру үшін, мен жақсы сезіну үшін, өзімді бақытты болу үшін, всегда мені біреу жақсы көру керек. А ол жақсы көру үшін мен всегда бірдемке жасамасам болмайды деген сияқты ойдың болуы, То есть байқасаңыздар, бағанадан айтып отырғаным, қарым-қатынастың көп проблемалардың барлығы ұят сезімінің болуы, кінәлаудың, өзіңді кінәлаудан, ұят сезімі, өзіңді көп төмендетуден, жалғыздықтан қорқудан, өзіңнің границаңды қорғай алмаудан, тағыда не, финансово өзіңді мен табалам, мен жасай алам деген жоқ, беспомощная болып, күйеуіңнің или бір жігіт тауып алсам екен, что болмаған бай үйі болсын, машинасы болсын, ол мен асырайды деген сияқты финансово тәуелді болу басқа біреуден, потому что өзім мен ақша таба алмаймын, мен өзім ештеңке жасай алмаймын деген сияқты беспомощность болу. Осының барлығы бір сөзбен айтқан кезде опораның, ішкі опораның жоқтығы, самооценканың төмендігі, бұның ішінде жаңағы үрей де бар. Яғни үрей деген не? Үрей деген сен моментте бола алмау, болашақтың бәрі катастрофа, болашақтың бәрі жаңағы қазір мен бірдемке жасасам болмай қалады, мен күйеуге шықпасам жалғыз қалып қалам, егер ажырасып кетсем елдің бәрі маған тас лақтырады, елдің бәрі маған күледі деген қорқыныш. Осының бәрі сіздерді бүгінгі күнде сіз өзіңіз осыдан кейін жігітке жабысасыз, жігітті өзіңіз іздейсіз, немесе екінші вариант, типа сіз іздемейсіз, сырттан солай көрсетесіз, маған бәрібір деген сияқты да, на самом деле өзіңіз іштей жігіттен қашасыз, в то же время күйеуге іштей шыққыңыз келеді, бірақ та жігітке ашыла алмайсыз. Жаңа айттым ғой, легкость жоқ, потому что егер қазір мен легкая болып қалсам, или флиртовать етсем, ұят болады деген сияқты, или мені бір жаман көреді деген сияқты өзіңіздің ішіңізде бір қорқыныштардың болуы. Түсінікті ма? Бәрінде қарасаңыз жаңағы ұят сезімі тұр, үрейдің болуы,
өзіңізді көп кінәлайсыз, өзіңізді көп төмендетесіз, өзіңізді өзіңіз бағалай алмайсыз, жеке өзіңіздің пространствоңыз жоқ, адамдарға өзіңіздің ойыңызды айтуға қорқасыз, потому что ол қазір сізді жаман деп ойлап қалса, вдруг ол сізді тастап кетсе, вдруг ол сізді іздемей қалса, мен онсыз өмір сүре алмаймын деген бір қорқыныш, опять үрейіңіз тұр, мен балаларды онсыз баға алмаймын деген бір үрей қорқыныш тұр, қиыншылыққа төзе алмау бар, яғни стрессоустойчивостьтің жоқтығы бар, яғни стресске қарсы тұра алмау. Бұның бәрі бір сөзбен айтқан кезде ішкі опораның жоқтығы. Егер бағанадан айтып жатқанның барлығы сіздерде болса, кстати, осымен бірге қыздардың көбісінде сексуальный энергия жоқ. Киген киімдерінен, көзінің жанарынан, яғни внешностьнан әбден өшіп қалған. Уже либидо деген жоқ, энергия жизни жоқ, мен қазір күйеу табам, жігіт табайын, бірінші сол кезде сол үшін әдеміленемін. Немесе мен қазір декретте үйде отырмын, қазір уақыт жоқ, мен үйді жинауым керек, енеме тамақ жасауым керек, үйтім керек, бүйтім керек, яғни мамочка болып кету, барлық жаңағы ойдың барлығы басқалар үшін өмір сүру, тағы да центральный орынға басқаны қою, демалмау. Ол не? Энергияның, либидоның уже жоқтығы не? Сен уақытылында демалмайсың, сенің өзің женская энергияны көтеру үшін сыртқа шығып, өзіңнің жеке пространствоң жоқ, яғни подругалармен қыдыру, йогаға бару, бірдемке деген сияқты. Сен внешностьтің ұмытып кеткенсің, мысалы, көріп жатырмыз алдында бір салонға келген, хейр-стилистқа келген, енді бұрынғы біздің парикмахер дейші, шаштары настолько орамалдың астында баттасып қалған, анау таралмайтын шаштар. Бұл сен 30 жастағы әйелсің, сен қалай олай өзіңді, вот осы жерде сенің өзіңе деген махаббатыңды көрсетіп тұрсың да. Егер осыдан кейін еще барып сенің күйеуің изменять етсе, күйеуіңе ренжисің. Сен күйеуіңе ренжіме. Сен күйеуіңе ренжіме. Сен бірінші өзіңе ренжі, потому что сен ең бірінші өзің тастадың. Егер күйеуім жақсы болса, мен үйтпес едім, бүйтпес едім, бірақ та сен өзіңнің аузыңменен сенің де бұл өмірде лайықтысың бәріне, и вообще сен бұл үйдің құл емес екенсің, и вообще сенің өзіңнің де жеке пространствоң бар екен айтып, өзіңнің жаңағы жақсы қыз позицияңды бір жаққа қойып, сен өзіңді көрсетуің керексің. Бірақ көп не? Ой, қоя сал, қазір күйеуімнің алдында, ой, болмайды, мен всегда оның алдында үндемей жүруім керек деген сияқты ойда жүресіздер. Соңында ол сіздердің бастарыңызға шығады, сен үйдің ғана адамсың, сен роботсың, сен уже аяғында сіздер шаштарыңызды даже тарай алмайтын жағдайға жетсеңіздер, это уже ужас, Сондықтан бұның бәрі не? Бұның бәрі ішкі опораның жоқтығы. Сондықтан ішкі опора самооценканы дұрыстау деген бірінші өзіңізді толыққанды санап бастаудан. Со мной все окей. Яғни не болмаса да мен океймін, со мной все окей деген состояниеға жету. Екінші, өздеріңіздің ұят, кінәлау сезімдеріңізбен жұмыс істеу. Үшінші, көбісі қазір мен бұдан кетіп қалсам, қазір өз ойымды айтсам, қазір дұрыс болмай қалса, мысалы мен сол кезде айтқан кезде қателік жібердім, қателіктен қорқу бар. Осы қателік жіберуден қорықпаумен жұмыс істеу керек. Одан кейін үрейменен жұмыс істеуді. Үрейленбе дегенмен сіздер все равно үрейленесіздер, негативті ойлама дегеннен негатив ойлайсыздар все равно, Ұмыт дегенмен ұмыта алмайсыздар, потому что біз тірі адам болғаннан негатив всегда бізде жүреді. Бірақ та соны моментінде проработка жасауды үйрену керек. Ары қарай ұят сезіммен жұмыс істеу керек, ары қарай кінәлау сезіммен жұмыс істеу керек. Сонымен бірге жалғыздықтан қорқуды доғару керек. Сонымен бірге біз көбіміз конфликттен қорқамыз, сол үшін аузымыз жапып құрсын, қазір ұрыс болса, қазір бәрі маған жабылады, лучше үндемей жүре берейін деп басымызға бит құсап бәрін шығарамыз. Одан кейін отырамыз өзіміз мына жерде бүйтіп, ешкім мені сыйламайды, бағаламайды деп, потому что сен өзің басыңа шығарып алдың, бүйтіп түс дегеннің өзі, это уже агрессияңды көрсету. Көбіміз осындай агрессиямызды да көрсете алмаймыз, бірақ та біз агрессиямызды күйеуімізге көрсете алмаймыз, енемізге көрсете алмаймыз, жігітімізге көрсете алмаймыз, үндеме деп жүріп, зато үйде баламыздан шығарамыз, немесе қыздар жаңағы өзінен шығарады, аутоагрессия, вот, сен нормальный болсаң, ол саған давно саған үйленер еді, сен өзің нормальный емессің деген сияқты. Агрессияны басқа бір күшіміз жететін біреуден шығарамыз. Бұл да өте қатты өмірде агрессиямен жұмыс істеуде маңызды. Көбісі айтады, агрессиядан қалай арыламын? Арылып керек емес. Агрессия ол сенің мықты энергияң. Бірақ оны дұрыс қолдануды үйрену керек. Оны дұрыс қолдану үшін ол тек қана
бір ғана агрессиямен дұрыс қолдана алмайсың, егер сен оның жанында оны проработка жасап дұрыс қолдануды үйрене алмайсың. Егер ұят сезіммен жұмыс істемесең, түбінде жатқан глубинна қорқыныш, жалғыздықтан қорықпауды үйренсең, өз ата-анаңның саған қойып берген сценариймен емес, өзіңнің установка, убеждение, восприятияңды ауыстыратын болсаң, өзіңді бұрынғыдай мен ешкім емеспін, мені біреу жақсы көру үшін бәрінің алдында жүгіріп жүремін дегеннің орнына, мен толыққандымын, со мной все окей, менің қолымнан түк те келмейді, мен ештеңке жасай алмаймын деген орнына, мен бәрін жасай аламын деген состояниеға жету, бұл маңызды. Яғни өзіңді толыққанды санау, ұят сезім, кінәлау сезімі, жалғыздықпен жұмыс істеу деген сияқты. Осының бәрімен бірге жұмыс істеген кезде біз өзіміздің ішкі опорамызды қалыптастырамыз, самооценкамызды дұрыстаймыз. Самооценкаларыңыз дұрысталғаннан кейін сіздер уже өмірде ешкімнен айырылысуға немесе жігітсіз жүруге қорықпайсыздар. Самооценка деген жоғары немесе төмен болмайды. Мысалы, бір қыздар тәкаппарланып, он такой лох, он такой бірдеңке, өзі звондасын, өзі деп сөйтіп жүреді, на самом деле ішінде ойбай, маған звондаса екен, іздесе екен деп тұрады, переживать етіп жүреді, бірақ та сырттан көрсетпейді. Оны не дейді? Оны высокая самооценка, бірақ оның өзі низкая самооценка. Яғни ондай адамдар көбінесе өзін көрсеткісі келіп жүреді, мақтаншақ болады. Мақтан тұту деген бар. Со мной все окей, я горжусь собой, маған ешкімге доказать етіп керек емес, что я такая классная, офигительная, да? Ал мақтаншақ деген ол мен қараңдар мен не істеп жатырмын, қараңдар менің қандай я красотка, қандай менің машинам бар, мен қандай жұмыста істеп жатырмын, я такая офигительная, сен вообще лохсың, сен ешкім емессің, вот смотри на меня, сен маған заслуживать ету керексің, сен мені заслуживать ету керексің деген сияқты. Высокая самооценканың өзі ол низкая самооценка. Төмен самооценка деген бәрі күшті, мен жаманмын. Высокая самооценка деген сен елге қорғанудың позициясы, мен күштімін, елдің бәрі жаман лохтар. Бұл екеуі де дұрыс емес. Бізде самооценка стабильная болу керек. Стабильная деген со мной все окей. Со мной все окей. Жаңағы высокая самооценкадағы адамдар, оның ақшасы бар, достижениясы бар, бәрі күшті, жігіті бар кезде я такая офигительная, ештеңке жоқ болатын болса, сразу стресс, депрессия, алкоголь, қыздар осындайға кетіп, өздерін жоғалтып алады. Например, Бивол деген боксердің әйелі сияқты, ажырасты, не істеді, өзі шашылып қалды, наркотик қолданып бастады, бүткіл жаңағы телевидениеға шығып күйеуін жамандап бастады, я такая офигительная, почему сен мен тастадың, ты вообще пожалеешь ертең деген сияқты. Ал стабильная самооценка деген өміріңде құлаған кезіңде қабылдайсың, тұрған кезіңде қабылдайсың, ажырассаң да со мной все окей, я классная женщина, күйеуге шықпасам да я классная, күйеуге шықсам да я классная, жігітім звондамай жатса да я окей, звондаса да я окей, мен жігітіммен де қыдыра алам, жігітім сізде қыдыра алам, күйеуім маған внимание берсе это классно, внимание бермесе де я офигительная, мен өз-өзіме қалжыңдай алам, мен өз-өзіме күл алам, мен өзімнің минусымды қабылдай алам, маған біреу қалжыңдап тұрса, я могу сказать, ну да, ты где-то права деген сөзден қорықпаймын, мен біреуге өзімнің күшті екенімді всегда доказать етіп керек емес, потому что мен ішімде өзімнің окей екенімді білем деген сияқты состояниеға жету. Егер сіздер осылардың бәрін, осы қазір 33 минутта айтылған осының бәрін сіздер өздеріңізде көрсеңіздер, менде бар осылардың барлығы. Мен қорқамын, тастанды болудан қорқам, керексіз болудан қорқам, еркексіз өмір сүре алмаймын деген сияқты. Мен біреусіз ешкім емеспін деп санаймын, өзімді көп төмендетемін. Сіздерге самооценка ішкі опорамен жұмыс істеу керек. Бұл жігітпен қарым-қатынаста да, басқалармен қарым-қатынаста да, өзіңізді қабылдау үшін де, ақшамен қарым-қатынаста да бұл өте қатты маңызды. Например, көптеріңіз осылай курстарыңыз сатқыларыңыз келіп жүр, немесе стримға шыққыларыңыз келеді, ютубқа видеоларыңыз түсіргіңіз келеді, сапылдап сатып тұрғыларыңыз келеді, жалмаңдап тұрғыларыңыз келеді. Бірақ та туыстарым не дейді, қазір біреу маған хейт жазса не істеймін, бәрі маған күл қойса не істеймін. Артында бұл на самом деле сіздің өзіңіздің ішіңізде настолько бір жара бар, что басқа біреу түртпесінші сол жараны деген қорқынышыңыз бар. Когда сіз сол жараңызды өзіңіз емдейсіз, сізге біреу жамандап жатыр ма, хейттер сөйлеп жатыр ма, сен инфо-цыган болып кеттің ба, сен опять курсың сатайын деп отыр, сізге ештеңке важно болмайды. Потому что сіз өзіңіз танисыз, не сатып отқаныңызды білесіз, сіз өзіңізге сенімдісіз. И біреудің айтқан сөзі, ну ладно, для тебя мен, знаете, өмірде барлық адам сізді жақсы көру мүмкін емес, и сіз біреуге айтасыз, ну, саған ұнамауы мүмкін менің айтып отқан сөздерім.
ладно, мен сенің алдыңда жақсы болып көрінуге стараться етіп жатқан жоқпын деген сияқты ой болады. Ал көбісіндегі самооценкасы төмен, шкапорос жоқтар, олар бәрінің алдында жақсы болуға тырысады. И осы жерде көбісі ұтылады, жеңіледі, көбінесе өздеріне сенімді, өзінің ойын айта алатын, өзінің жеке өмірі бар. Қыздар всегда отношенияда сыйлы болады, күйеулерімен де сыйлы болады. Ондайға қарасаңыз сыртта стерва деп көрінеді, бірақ жігіттері өліп тұрады сондайға қарасаңыз, Сондықтан сіздер, ол сырттан, конечно, самооценкасы төмен адамдар, оларды стерва деп айтады. Ал самооценкасы нормальный адамдар, оларға айтады, блин, өзін ценить ететін адам дейді. Сондықтан бұл жерде сіздер сондай әйелдерді көргенде мынау стерва деп айтатын болсаңыздар, но енді шынымен стерва бар, который действительно, жаңа айттым ғой, мұрны бит кеткендер. Олар өзін көрмейді, на самом деле, өзінің даже адекватно бағалай алмайды. Что минус, что плюс. Ол өзін просто бит көрсеткісі келеді. Это другое дело. А біреу бар, просто нет, мен бүгін шықпаймын. Ренжімеңіздер, мен сіздердің тойларыңызға бара алмаймын. Күйеуіне жаңағы, маған сыйлық алып келмесең, вообще маған звондама, пошел ты нафиг вообще. Мен де тамақ жасамаймын деген сияқты өзінің ойын спокойно айта алатын қыздар бар. Оны сырттан көрсек, стерва, ужас деп айтамыз. А на самом деле ол өзін бағалайтын әйел. Яғни умна, красиво, өзін-өзі бағалай алу мүмкін. Мен сіздерге просто мысал ретінде айттым. На самом деле олар спокойно өзінің қалауын да айта алады, келісе де алады, потому что яғни іште қорқыныш жоқ. Қазір мен қалай айтсам екен, күшті болып айту үшін не істеуім керек? Ол айта біледі. Ол ешкімді жоғалтудан қорықпайды, ол өзін бағалайды. Сондай состоянияға жеткілеріңіз келсе, мен сіздерді өз-өзіме терапия курсына шақырамын. Өз-өзіме терапия курсы 2 ай сіздерге беріледі. Ішінде 40 сабақ бар, 25-і видео форматтағы сабақтар, 15-і аудио форматтағы сабақтар. 15-і сіздерге постоянныйға қалады. Видео форматтағы сабақтар сіздерге 2 айға доступқа беріледі. Ол жеке бір платформада сіздер менен қалай сатып аласыздар, солай мен сіздерге доступны ашып берем. Чатымыз бар, кері байланыс беріп отырам. Түсініксіз болып отырса 10-15 күн арасында мен бір зум жасап тұрам. Сол жерде өздеріңіздің сабақ жайлы сұрақтарыңызды қоясыздар. Тапсырмаларды мен өзім тексеріп беріп отырамын. Қазіргі күнде пока өзім тексеремін. Егер объем көбейіп жатса, қасыма басқа жаңағы көмекшілерім болады. А пока өзім тексеремін. Сондықтан ол жағынан не переживайте, кері байланыс болады. Егер алам дейтін болсаңыз, дәл қазір алам дейтін болсаңыз, күшті ұсынысым бар. Ол үшін, пожалуйста, осының астында тұрған номерға жазыңыздар. Сол жерге өтіңіздер, мен сіздерге полностью бағасын, скидканы, қандай мүмкіндіктер бар, соның барлығын түсіндіретін боламын. Сіздерді күтемін. Келіңіздер, оқыңыздар. Ішкі опора, самооценка бұл бүгінгі күндегі ең бірінші мықты сіздердің инвестицияларыңыз, потому что табысқа жету үшін сен сенімді болуың керек, проявляция етуді үйренуің керек, ол үшін артындағы мен жасай алмаймын, мен ұялам, ел жұрттан қорқам деп отыру болмайды. Сен проявляция ету үшін сен смелая, наглая, өзіңнің ойыңды айта алатындай болуың керек. Сен жігіттің жанында сыйлы болғың келе ма, сен өзіңді бірінші сыйлап үйренуің керек. Оның айтқанымен деп жігіт көргендей жүру емес. Ол сенің күйеуің болса да сен өзіңді көрсете білуің керек. А көрсете білу деген жігіт уже, бұл қайда кетеді деген. Яғни сен өзің қорқасың ғой тастанды болудан, сен оны көрсетесің энергетический уровеньде. И ол да, бұл қайда кетеді дейді, саған қыдырады, изменять етеді, ештеңке жасамайды сен үшін, потому что да куда она денется дейді. А бұның түбінде не? Сенің жалғыздықтан қорқуың, сенің бұл еркексіз өмір сүре алмаймын деген қорқынышың. Именно осыларды проработка жасау керек. Ал ол сабақтардың бәрі менің осы өз-өзіме терапия курсымда бар. Сондықтан қандай жағдай болмасын, өздеріңізге қай жағынан болмасын, бұл пайдалы болады. Сондықтан сабақты алыңыздар, дамыңыздар, оқыңыздар, мен сіздерді күтемін. Тезірек астыдағы номерға жазыңыздар.